Барларыңызға қайырлы күн. Құрметті қонақтар, қош келдіңіздер біздің сабағымызға. Барлықтарыңызға осы сабақта сәттілік тілеймін. Сабағымыз сәтті өтіп, сендердің білімдеріңнің арқасында осы сабағымызда өз ақылымызды, білімімізді, осы уақытқа дейінгі жинаған тәжірибемізді ортаға салайық. Енді бірінші сабағымызды бастамас бұрын балалар біз кішкене қолайлы орта қалыптастырып бір-бірімізге бір жақын тартып осы сабақты енді мына алақандар түрлі түсті алақандар. Мен жасыл алақанды көрсеткенде қол алысып амандасамыз, қызыл алақанды көрсеткенде бір-бірімізбен топталып жұп-жұппен шеке түйістіреміз, ал сары алақанды көрсеткенде арқа түйістіреміз. Жасыл, қызыл, жасыл, сары, қызыл, сары, жасыл. Жақсы, рахмет, отырамыз. Бір-бірімізден жылу алып, осы сабаққа жақсы сәтті сезім басталды өздеріңізге алып келеді. Енді біздің сабағымызға байланысты балалар, сіздер кенжебек тобы боласыздар, біздің кейіпкерлерімізге байланысты сіздер тас тобы боласыздар. Енді балалар, біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы өздерің көріп тұрғандай Айгүл Кемелбаева апаларының шашты әңгімесі. Енді сабағымыздың мақсаты көркем шығармадан алған үзінділерді шығармашылық жұмыста қолдану. Яғни балалар, біз бүгінгі сабақта қандай тапсырмалар орындаймыз деп ойлайсыңдар? Мақсатқа қарай қойыңдаршы. Не істейміз деп ойлайсыңдар? Көркем шығармадан алған үзінділерді шығармашылық жұмыстарда қолдану. Шығармадан алған үзінділерді шығармашылық яғни үзінділермен жұмыс жасаймыз және үзінділерді қолдана отырып не істейміз? Мына жақтан көріп тұрсыңдар, жақсы, өте жақсы балалар. Ендеше біздің бүгінгі сабағымыздың мақсатының мынау кілт сөздер екен. Яғни әр тапсырманы орындағанда осы жерге қарап біз не істеп жатырмыз балалар, үзінділерді қолданады екенсіңдер және шығармашылық жұмыс жасайды екенсіңдер. Өте жақсы. Ендеше біз бірінші балалар сабағымызға кіріспес бұрын біз алдыңғы апталардан бері осы тақырыпты өтіп жатырмыз. Мынадай ой қозғау сұрақтарына жауап берейік. Айгүл Кемелбаеваның шашты әңгімесі сендерге несімен ұнады? Айта ғой. Жаугершілік заманда шапқыншылардың өзге беті тұтқиылдар шауып, еріксіздер тұтқынға алған, бойжеткен қыздармен батыр ерлермен тұтқынға алған жайлы. Және де осы бойжеткен қыздардың күнінде ер балаларын құл болған. Саған несі ұнады сонда осы шығарманы? Бұл жердегі маған автордың осы қысқаша әңгіме арқылы қазақ халқының өзінің ұрығына және де осы күндер арқылы қазақтың арманысы, салт-дәстүріне назар аударғаны маған осы топтан айта ғой, жігіттер де қатысып отырамыз. Мен өз басым Айгүл Кемелбаеваның шашты әңгімесіне біздің бұрынғы қазақтардың бауырмашылығын көрсеткені және де қазаққа тән мүдделерді, құндылықтарды жеткізе алғаны маған өте қатты ұнады. Ал қандай үзіндімен ерекше әсер етті дегенде, айта беріңіз. осы шашты әңгімесінің барлық үзінділері оқыған адамның бойына бір үлкен ой тудырады. Өзінің еліне деген мақтаныш сезімі де орнауы мүмкін. Бүкіл үзінділері қатты адамға жеке сезім тудырады. Сезім тудырып өтеді. Рахмет Жәнила, өте жақсы. Енді екінші сұрақта жазылып тұр екен, саған қандай үзінділер ерекше әсер етті дейді. Айта ғой Балтжан. Осы шашты шығармасы негізі құрылымы бойынша өте ерекше жазылған. Ерекше ұнаған үзіндінің бірі ол Тасқұл кейіпкері мен Кенжебектің әңгімесі. Яғни Тасқұл кейіпкері Кенжебекті өзінің қандасы, бауыры ретінде жақын көреді және не көрген ол көрмесін. Жаңа құлдық, бодандықтың бүкіл кемшілігін көрмесін деп оған жоспар құрады және көптеген жылдар бойы бапталған жылқыларды, оған жүрек аттарды отырғызып үйретеді. Яғни баланы жылқыға жақындастырады. Ол бала одан ары жылқыға
жақын болып бодандықтан қашып шығады. Өте жақсы. Тағы да кім айтады? Айта ғой. Жігіттер неге қол көтерді? Бағаның шашты әңгімесі, яғни сол замандағы ер азаматтардың ар-намысы, елге деген жеке деген махаббаты, құрметі көрінген ұнады. Маған яғни осы шығармада әсер еткен үзінділердің бірі, яғни Тасқұл мен Кенжебектің бір-бірімен қоштасар сәттегі сезімдері, яғни үзінді сол жерлері қатты әсер етті. Шашты шығармасы, яғни басқа шығармалардан да әсерлі шығармалардың бірі болды. Өте жақсы балалар, дұрыс айтасыздар. Бауырмалдық бұл жерде жаңағы Тасқұл қария мен Кенжебектің арасындағы бауырмалдықты, сонымен бірге біздің ұлтымыздың өнері, атбегілік те айтылады екен. Өте жақсы шығарманы өте ұнатып оқыған сияқтысыздар. Енді балалар, біздің оқушыларымыздың жасанды интеллектпен жасаған үзіндісінен де кішкене сендерге алдағы сабақтарына бір талпыныс болсын, Тасқұлдың келісті бозбала болып өсіп келе жатқанын қаралы құсаға ұласты. Не ер емес, не қатын емес, арадан шықтым, тірі өлікке айналдым. Баяғыда отқа табынып, маздатып шырақ жағатын бір елдің әмірші, бектері сарайында шырайлы күңдер ұстайды. Сол сұлу күңдерін бақтыруға еркектіктен айырған басбайлы қарауыл әтек ұстайды деп естуші еді. Түрікпен парсыға бізден гөрі бір табан жақын жатқан ел, сынықтан басқаның бәрі жұғады, сұмпайы зорлықты жұқтырған көрінеді. Тасқұлдың сөзі арқылы тағы бір үзінді біздің есімізге түсті. Енді Кенжебек арқылы да бір үзіндіні. 11 жаста түсіп едім түрікпеннің қолына, көрдім біраз қиындықпен молды да берілмедім. Жалғыз қаштым жауымнан, алайда Тасқұл атам қалып қойды соңында. Менің атым Кенжебек, өзім Қыпшақ руынанмын, атам ертірі, әкем құлпейіс. 17 жыл бұрын қу түрікпеннің құлы болдым, көрдім, білдім. Тасқұл атамның арқасында үйіме оралдым дегенмен өзі түрікпеннің құлы болып қалды. Тасқұл ата мен үшін жасаған жақсылығымды ешқашан ұмытпаспын. Есімізге түсті. Енді сендерге балалар сәттілік, біз бірінші тапсырмамызды орындаймыз. Бірінші тапсырма бізде балалар топтық жұмыс, сәйкесін тап деп аталады. Енді мен бағалауды айтып жіберейін балалар. Мына жерде қазір топ басшысы таратып келді. Мына біздің сабағымызға да байланысты бәйге әдісімен бағалаймыз. Сендерге қазір дескриптор қағаздарда да бар, және мен тақтадан да шығарып қоям. Өзімізді осы дескриптор бойынша сабақтың соңына дейін біз 10 балға дейін жетуіміз керек. Әділ, дұрыс бағалауға тырысыңдар. Енді оқытуда сендерге бағалауды. Енді бірінші топтың тапсырмасы балалар тақтада тұр. Шашты әңгімесіндегі оқиғаға композициялық талдау жасаймыз. Мен сендерге талдауды мына жерде үзінділер берілген. Осы үзінділерді композициясына қарай желімдеп жасайсыңдар. Мына дескрипторлар әр жүрді тарапында. Сендер бастық етіндер ма? Сендерде бізде шынжырлы мазмұндау арқылы тақтада енді ретсіз тұр. Біз сендерге клишелерді бердік, ретіменен жапсырып, желім дескрипторларды бар, дескрипторға қарап отырамыз, өзімізді бағалау үшін. Орындау уақыты 3 минут басталды. Уақыт басталды. Сендер түрге келуге болады? Келіп
Желім деп қойыңдар қазір сендер қорғаған кезде шашын салмақшы не? Ақырында деген нәтиже болса ақырында бел байларды болады. Bir minutтай уақыт ауыл қайтармен тапты деген аяқталды. Аяқтадық болды. Бірінші болып бізде тасылба аяқтады. Ортаға келіп, қайта бәрі елескен жоғары екі оқушы жақсы. Енді аяқтаймыз. Балалар, тыңдап отырамыз, мен сендердің алдыларына мына 3 сөз әдісімен басынан кейін әр топ бір-біріне кері байланысып келеді. Сондықтан да мына неге мән беріп тыңдаңдар. Содан кейін дескриптірменен өздеріңіздер орна бірінші тапсырмадан кейін бағалайсыңдар, иә? Онların дескриптірге қарап мән беріп отырмыз. Біздің тасқын тобына шынжырлы мазмұндау деген тапсырма берді. Біз бұнда ең алдымен осыдан кейін содан соң деген салыстырмалы түрде орындауымыз керек болған. Біріншісі ең алдымен Кенжебек теке түрікпендердің кезекті барымтасына олжа болып келген еді. Яғни шығарманың басында бізде Кенжебек аттармен бірге осы түрікпендерге құл болып олжа болып келген. Жақсы, арман. Осыдан кейін теке түрікпендер елінде бір бәйге болатын болады. Қарай. Айта кетіңдер, содан соң Тасқұл қария оны өзіне тартып, ақ белгілікті қырсырын үйрете бастады. Яғни біздің Тасқұл өзінің Кенжебекті баласындай көріп, оған ақ белгілікті үйретіп, уақытты үнемдейміз тегін. Тасқұлдың ойымен келісіп, қашуға бел байлайды. Мұнаны естен шығармау керек. Бұл шығармадағы Тасқұл өз ұлтының адал перзенті. Менің ойымша Кенжебек дұрыс шешім жасады. Яғни Тасқұлдың көкейіндегі ауыр кек қайтарымын тапты деген тұжырымға келді. Өте жақсы. Енді мына 3 сөзге қарап, қайсысын айтуға болады? Қай баға береміз? Клишерді ұтымды қолданды, шығарма мазмұнын қайталаса, әңгіме мазмұнын шатыстырды дейді. Клишерді ұтымды қолданды, өте жақсы. Енді отыра қойыңдар, екінші топ келді. Келді. Балжан өз ғана келіп қағда. Балалар, бізде де, сендерде де 3 сөз тұр. Мынау жасыл қағаздар. Тыңдап отырыңдар, қазір артынан бағаны қоямыз. Бірінші оқиғаның бастауы. Біздің тапсырмамызда оқиғаның композициясы құрылымы берілген. Бірінші оқиғаның бастауы. Оқиғаның бастауы шығармада бізге
осыны түгел оқымай мазмұнын айтсақ та болады, иә? Басталуы не дейді? Басталуы бізде жаңағы ұрланып шапқыншылыққа ұшыраған ауылдың басы айтылады, яғни. Келесі оқиғаның дамуы жаңағы түрікпен бозармен жылқыларға шапталып келе жатқан жас баланың үзінді ғой бұл, оқи салайыншы. Дамуында не дейді? Екеуі қоста оңаша қалғанда жөн сұрасты. Жас бала айшылық алыс жолдан барынтаға түскен қыпшақ жылқысымен қоса адалып келген екен. Жақсы, байланысы. Ей, ағатай, айтаршым, сен мені тыңдашы, мен қаштан түрікпендер момын аңша аулап тарпаңдай қайырып әкеп шырқырата ұстап алады ғой. Яғни оқиғаның дамуында бізде Кенжебек пен Тасқұлдың әңгімесі болады. Содан кейін оқиғаның байланысына Тасқұл қашу жоспарын айтады. Келесі оқиғаның шиеленісуі. Ол кезде бізде шығарманы үзінін оқып берейін. Ойбас деп қатты дауыстап жіберді. Қашады бала көзі шоқтай, жанып жылқының көзі шырадай жанды. Түрікпен құл атанған бізде жалшылықта ғұмыры өткен келгі бар сәтте қайтқандай өңі нұрланып арқасы босап сала берді. Яғни бізде осы шиеленісінде бізде Кенжебекті жылқы сайысы... Ойбас деген не еді? Кенжебектің Қыпшақтың ұранын айтып қашып кетті, иә, шиеленісінде. Сол бәйгеден шықты да ары қарай туған жер қайдасың деп шауып кетті. Ары қарай шарықтау шегінде оқыған шарықтау шегі. Омыраулай қасына келген жалбыр бөрік дәу түрікпен ат үстінен қарғадай баланы жұлып кеп алды. Жылқы күзеткен арыста үш жігіт ұрыста өліп, Ерторының немересін табын жылқымен бірге теке түрікпен ожалап күн беті сілеміне айдап кеткен. Оқиғаның шарықтау шегі бізде Кенжебек өзі жалғыз ғана қашпай, жылқы үйірімен бірге қашады. Келесі оқиғаның шешімі. Атасы шығып қараса бір жыл бұрын жылқысымен ұрланған жоғалып кеткен немересі Кенжебек астындағы құнан жылқысын белдеуге байлап жатыр екен. Ол өз үйіне оралуы. Өте жақсы. Жақсы, енді бірден баға беріп кетейік, адамдар. Жаңағы сөз қайда? Я не дейміз? Сәтті орындалды дейміз ба? Жатысқан жоқ па? Композициясы шарықтау шегіне мән беріңдерші. Шығарманы, әңгімені тағы оқып шығуды ұсынамыз дейді. Деген бара. Себебі сіздер шарықтау кезінде ол дәу түрікпен табын жылқысымен бірге теке түрікпенді олжалап күнбатыс еліне айдап әкеткенін естігенде Қыпшақ елі ұлардай шулап қала берді. Басы ғой? Ол байланыс, иә? А бізде шарықтау шегі болады. Ей, ағатай, айтышым, сен жоқ болмыз ғой? Қырық қаралы теке түрікпен атынан шыққандай жусаған жылқыға аңыздай тигенде бұл да басы, иә? Бұл басы, ағатай. Онда мынау бізде шарықтау шегі. Ал шиеленісуі оның жаңағы қашып кеткен кезі. Қасқая ат қойды. Жаңағы неден шығып кетті, иә? Сонда екі жеріне кішкене шасындар. Яғни тағы да сәйкестендіре алмады, иә? Кішкене жақсы. Әлі де нені қарап, неге кішкене асты қыстау oldu ма уақыт? Бірақ есікке түсті, иә? Жақсы. Енді өзімізді дескриптор бойынша бағалап қойып, бірінші тапсырма бойынша. Дескрипторға қарасаңдаршы, барлығы 5 балл сендерге. Шығарма мазмұнын білеміз, 1 балл. Берілген үзінділерді сәйкестендіруде қолданады, ойларын клишеге сәйкес жүйелі жеткізеді. Бәріне жетпей тұр ма? Сендерде де солай. Дескрипторға қараңдар, әркім өзін бағаласын, иә? Шығарма мазмұнын біледі, үзінділерді сәйкестендіруде қолданады, шығармаға композициялық Тасқұлдың Кенжебектің монологы ретінде жазасыздар, иә? Дескрипторға қарап отырыңдар. Ал бізде орындау уақыты 5 минут. 5 минут аз болса енді негізімен 7 минут бермейді, кішкене созамыз. Жақсы? Оқыма
туған жігітті беріп алып ауылға тартты. Сол кезде кенжебектің ойында не болуы мүмкін? Монологта монологтың талаптарын орындаймыз, ойды көркем жеткіземіз, соны да басшылыққа алып отырамыз. Жұмыс аяқталды. Жақсы. Ал екі топтан қай топ бастайды? Содан кейін сіздерде де мына үш сөз әдісімен бір-бірімізге енді жеке балаларға береміз, жеке жұмыс қой. Қазір мен тыңдайық балалар. Бәріміз мен тыңдайық. Біз өзіміз жеке кімге қалай әсер етті? Осы үш сөз әдісімен кері байланыс яғни береміз. Сендер де Кенжебектің тобынан монолог оқыған кезде мына мені ортаға қойып қоям. Қандай баға бергілерің келеді? Біреуін ғана оқисыңдар ішінен, жақсы. Ал қай топпен бастайық? Ал сен Жәнелия жаңада жауап берді, тақыра бір. Бірақ қатты оқығың келіп тұрма? Жақсы, ал оқи қой. Үзіндіні оқып кет. Үзіндіні оқып кет. Бізге түсінікті болу үшін. Маған берілген тапсырма осы үзіндіні қолдана отырып, Тасқұлға хат жаз. Кенжебек кіндік қаны тамған Қыпшақ ауылына жарты күншілік жол қалғанда, жолда тауып алған найзасына ту көтерді. Кездігімен теке тұлпарының жал құйрығынан бір тұтамын түбініп кесіп, қыл шашақ ту жасап алды. Еліне ту көтеріп кірді. Қиянда қалған тілекші жылқышы ата осы кейпін көрсе деп ырымдап істеген. Ал менің Тасқұл атаға жазған хатым: сәлеметсіз бе Тасқұл ата? Атажанның қолдан азаттыққа шығыпсыз. Сіз үшін өте қуаныштымын. Сіздің балаңыздай көрген Кенжебек Тәңір қолдап, сіздің дұғаңыз қабыл болып, аман есен елге ту көтеріп кірді. Уайымдамаңыз. Ол сіз осы кейпін көрсе деп ырымдарды да жасады. Тым болмаса аян көргеніңіз анық. Сізге бауырмашылығыңыз үшін, Кенжебекті балаңыздай көргеніңіз үшін алғыс айтамын. Жат жерде жүрсеңіз де аман жүріңіз. Сәлеммен оқырманыңыз. Өте жақсы. Бірақ ана басында бірінші сөйлеміңіз оқып жүрбеші? Атажанның қолынан азаттыққа шығыпсыз. Тасқұлға ма? Тасқұлға да азаттық берді, бірақ Тасқұл қайтты ма? Жоқ, қайтқам жоқ. Сол жат жерде жүрсеңіз де аман жүріңіз. Бірақ соңын дұрыс түсінікті, жақсы. Кішкене бас бірінші өте жақсы Жәнелия. Тағы үмітпен енді қатты аяқтап тастайық. Ал оқи қойып. Ағарыс оқи қойып. Тапсырма, осы үзіндіні қолдана отырып, Кенжебекке хат жаз. Я Тәңірім, жар бол, әруақ қолдай көр. Бұл өнім бе, түсім бе? Теке жәуміт тұлпарым, жануарым, құмайым, атын суын. Анаң сүттей боз бие шығар, жылқыда өрт жоқ. Қанат бітіп, ұстайыш. Бұл үзінді, ал сенің хатыңды оқиды. Ассалаумағалейкум, Кенжебек аға. Бәйге алдындағы бабында тұрған тұлпарыңызға сеніп, қақымды босатпай тастай қысып, мәреге жетуіңіз сәтті орындалды. Тіпті жеңімпаз болғаныңыз елді қуантады. Қазіргі халіңіз қалай, аман есенсіздер. Біз сіз үшін өте қатты қуаныштамыз. Тақымыңыз талмасын, ат бейгілік қасиетіңізді дамыта беріңіз. Алдағы уақытта тек сәттілік тілеймін. Сәлеммен оқырманыңыз. Өте жақсы, бірақ кішкене жолда көрген қиындықтарынан көшіп жүргенде Кенжебектің бір өжеттігін, қайсарлығын дәлелдейтін бір екі сөйлем болғанда. Достарын баға береді. Енді екі оқушы оқыды, енді монологқа кезек берді, баға беріп алайық онда, ұмытпай тұрып. Жақсы, кімге? Жәнелияның хатына, Жәнелияның хатына. Апай, мен екі оқушының шығармасы маған ұнады. Бірақ та кішкене адамның көңіл күйі әсері болған жоқ деп ойлаймын. Сол үшін хат құрылымы сақтаған деген шешімге келдік. Жақсы. Енді монолог оқи қоямын. Ол сендердің шешімдерің, ал өзің оқисың ба? Жақсы. Кенжебек монологы. Бірінші менің өзім тапсырмам. Тапсырмада осы үзіндіні қолдана отырып, Кенжебектің монологын жаз. Үзінді ойбас деп қатты дауыстап жіберді. Қаршадай бала көзі шоқтай жанып,
Жылқышының көзі шырадай жанды. Түрікпен қол атанып жалшылықта ғұмыры өткен кейгі бір сәтте қайтқанда өңі нұрланып арқасы босап сала берді. Атының басын көріп бір құдайға сыйынып жылқышы ата сілтеген темір қазық қайдасын деп қасқая тарта берді. Яғни үзіндіде Кенжебектің монологы Кенжебектің монологы. Кенжебек бостандықтың жылы лебізі түрікпен қол атанып кеткен қыпшақ баласының құшақ жая қарсы ауылы неткен махаббат. Ұлы даланың жылуы денендегі қанды қыздыруда. Бауырмалдылығы жүрегінен тамған жалшы атаның қамқорлығы осыған мені жетеледі. Алайда бостандық дәмін сезінбеген Тасқұлдың өзі құлдық шынжырынан қалғаны мені мазалайды. Мен сіздің үмітіңізді ақтаймын деген ниеттемін. Жақсы. Қазір тыңдадыңдар, баға береміз. Тағы бір оқушы оқып кетсе, жігіттер ше, оқи қой. Кім ақын? Тоғжан. Осы үзіндіні қолдана отырып, Тасқұл қарияның монологын жазды. Жыл 12 ай өткенде Кенжебек жылқышы ата бір күні бай үйінен таңдаулы құлындарға беретін түйе сүті құйылған месті әкелгенде көзі шырақтай жанып алағысы келгенін бірден ұқты. Мен Кенжебекке қаш деп жоспарымды айтпақшы болдым. Мен оның өзім секілді бүкіл өмірін құл болып өткізгенін қаламадым. Өз еліне оралып, отбасына қайтып барғанын қаладым. Өзімнің орындай алмаған адамымды тым болмаса Кенжебектің орындағанын қалағандықтан оны бәйгеге қатыстырдым. Кенжебек қаншалықты қорқып қимаса да менің сөзімді тыңдап қашуға бел буды. Сол үшін мен оны мақтан тұтамын. Менің тағдырымды Кенжебектің қайталамайтынына іштей қуандым. Бұдан артық арманым, мақсатым жоқ еді. Атажанның бәйге ұйымдастыратынын біліп, қуанышқа кенелуімнің де себебі қандасымның бостандыққа қол жеткізуі еді. Өте жақсы, шығарманы қалай жақсы түсінген еді? Монолог артында жазылған деген баға берді. Енді балалар, біз уақытқа байланысты үзінділер бар, бір қат, бір монолог оқып жүрген. Мен керемет жазым оқиыншы деген кім бар? Ал Айсыл оқиын. Үзіндіні оқымай қой, сол бәрімізде бір-бірімізде кімге жазған хаттар? Дауысын көтер, тыңдайық. Саламатсыз ба Тасқұл? Бұл шығармада сіздің ерлігіңіз орасан зор. Шығармада өзіңіздің отанға деген еліне, жеріне деген сүйіспеншілігіңізді көрсете білдіңіз. Сол заманда құлдыққа түскен негізінен Берқасын алған. Сол себептен сіз өз ата тегіңізді, руыңызды, жеті атамызды ұятқа қалдырмауға тырысып жасырдыңыз. Ал Кенжебекті өзіңіздің балаңыздай көріп, үнемі қолдап, сіздің тағдырыңызды бастан кешіргенін қаламай, оған қамқор болып, жол сілтеп, еліне аман-есен жетуге себепкер болдыңыз. Ол сізге өте риза, сіздің жақсылығыңызды ұмытпайды. Жақсы. Тыңдадық па? Қандай баға қоямыз Айсұлуға? Қайда? Үш сөзіңізде? Өте әсерлі жазған деген шешімге отырмыз. Жақсы. Дұрыс, Айсұлуға. Ал монолог кім оқиды? Кім? Ал, оқи қой. Үзінді бізге таныс қой. Кімге оқисың? Кімнің монологы? Тасқұл қарияның жаңағы бие сүтін алып жүрген кездегі несі берілмелі? Мен Кенжебекке жоспарды айтпақшы болдым. Мен бұл жерде екеуміздің бірдей шыға алмайтынымызды біліп, Кенжебекке қаш деп айттым. Менің бұл жерге етім үйреніп қалды, ал Кенжебек әлі кішкентай. Ол мен көрген заттарды көргенін қаламаймын. Егер ол бұл жерден қашып шықса, менің жаным жай табатын еді. Яғни ол қайтсе де бекет отырмай қойды. Осы жерде менің көрген жайттарым бағанағы Тасқұлдың несінде үзіндіде біз ол қандай жайттар еді? Оны ат қарасыз қойды Тасқұлға. Жұмысқа салды. Тасқұл Кенжебектің өзіне істеткен заттарын істеткісі келмей, оны өзіне Кенжебекке жоспар құрып беріп, бәйгеден кейін қашып кетті. Кім толықтырады? Сол атқа қызғаныш үшін ба? Отыра ғой бекет. Кенжебекте бірнеше рет қашуға ұмтылған еді. Ол қашып бара жатқан жерінен ұстап, Атажанның адамдары өлгенше ұрып, тепкілеп кететін. Соны Кенжебек көрмегенін қалап, ол Кенжебекке қашу туралы жоспарын етті. Бағанағы Тасқұлдың үзінді тұрды ғой, Тасқұлдың монологы, сол жерде Кенжебек еске түсіп жүрген олай өткізгенін қаламады Тасқұл.
Кенжебек неше жаста еді? Таскүлдің басындағы, өз басындағы жасалған жақсы балалар. Енді балалар, біз сабағымыздың соңына жетіп қалдық. Мен сендерге кері байланысқа алдыларына сурет қойдым, сабақтың соңы. Енді бірінші балалар, үй тапсырмасын алып аламыз. Үйде ой толғау, жылқышы монологын жазып келеміз. Бұл жерде жылқышы Кенжебекте, кімде, Таскүлда, екеуінің біреуінің монологын жазсақ болады. Енді бағалауда біз бәйге әдісімен өзіміз бағалап отырмыз, дескриптор бойынша. Енді сендердің алдыларындағы бәйгені бағаларыңды маған көрсетсеңдер. Осы топта кім қанша ұпай жинады? Тез бағалап алайық онда, кейбіреулер екі нені де, екі тапсырма бойынша қаншаға келдіңдер? Кім болды? Кім? Айта ғой. Өзің 9 балл қойыпты. Кім? Тоқшан өзіне 9 балл. Себебі? Орындады, орындады, біз оны тыңдадық, Тоқжанды әділ жақсы. Тағы да кімді айтайық? Мен өзімді 9-ға бағаладым, себебі мен ойымды толық жеткіздім және 2 тапсырманы да орындадым. Орындадың, бірақ та мына жерде қорғағанда кішкене композициядан топтық жұмыс бар. Ол топтық жұмыс біреулердің қатесі, бірақ өзін түзетіп жіберу керек, жақсы, бірақ Бауыржан енді осылай бағаласа, мазмұнын білетінін бәрін дәлелдеп тұр, бірақ композициясы есімізге түсті. Тақ кім осы топта өзін бағалады? Кім айтады? Бекет неше қойдың өзіңе? Білмеймін. Ана дескрипторлар тұр ғой алдыңда балыменен. Бағалап тез-тез, мына жақта бір оқушы. 9 балға бағалапты өзін оқызын, жақсы. 8 дейді, жақсы. 9 бал кішкене мына өздерінің нелерін ауызша көрсетпегендерін кішкене артығырақ бағалап отырған сияқтылар. 8 дейді, Айсұлу 7 бал дейді кім. Жақсы. Әділ бағаладық деп ойлаймыз. 9 десе мүмкін барлық неге өзі қатысып, мен оның хатын оқыған жоқ десе, мүмкін ол 9-ға жазған шығар. Сыртнағылар жай қарындашпен аттарыңды жазып қойыңдар. Мына неге де аттарыңды жазып қойыңдар, мен сендердің аттан хаттарыңды, бағаларыңды оқимын. Жай қарындаш алып келіңдер деп мен кеше сендерге жазып едім. Жақсы, онда бағалау. Енді бізде балалар кері байланыс. Құмырадағы гүл. Мен 2 топқа осындай құмырадағы гүлді бердім. Мына стикерлерді тез-тез таратып жіберіп, оларға осы жерде тапсырмалар нәтижелі болды деген сөйлемді аяқтаймыз. Жұмысты орындау барысында кедергілер болды. Тапсырманың орындау ерекше әсер етті. Осы 3 сөйлемнің қайсысын сен аяқтағың келіп отыр? 3 сөйлемнің біреуін аяқтаймыз да, егер бірінші сөйлемді аяқтаған оқушылар нәтиже бізде мына құмырадағы гүлдің жемісі. Егер де кедергілер болса, онда оның сабағына тапсырамыз. Бірақ сөйлемді аяқтап жазыңдар. Бір минут уақыт берем, біздің уақытымыз бар. Жаза қойыңдар. Қайда стикерлер? Берме ол. Тез-тез сөйлемнің біреуін аяқтаңдар. Егер тапсырма нәтижелі болды десек, сол сөйлемді аяқтайық сен үшін. Жұмысты орындау барысында кедергілер болды десем, өзіңе қандай кедергі болды? Әркім өзіне, тапсырманы орындау ерекше әсер етті десек, не әсер етті саған ерекше? Жаза қоямыз. Содан кейін құмырадағы гүлге нәтиже ол гүлі, кедергілер болса, мына құмырасына, сабағына қарай жапсырамыз, төмен қарай. Бірінші оқимыз, бірнеше оқушы, содан кейін барып жапсырайық. Жақсы, аяқтаған оқушылар бар ма? Кім? Айым, оқы ғой. Композициялық талдауда кедергілер болды. Екіншісіне жаз, жұмыс орындау барысында композициялық талдауда кедергі өте жақсы. Ана жерде жапсырып қой. Ары қарай. Тапсырмалар нәтижелі болды. Бұл әңгімені жақсы оқып түсінгендіктен тапсырмалар маған оңай нәтижелі болды, өте жақсы. Ал кім? Ағасы. Тапсырмалардың
нәтижелі болды. Себебі қарсы топтың да көңілінен шығарды. Өзіме де ұнады. Өте жақсы. Жаңа дауысы естімеген қыздар алып Тапсырманы орындау ерекше әсер етті. Басқа оқушылардың да ойын естіп, шығарманы толық меңгерді. өте жақсы. Тапсырмалар нәтижелі болды. Себебі шығарманы оқу барысында мен байқамаған тұстарды тапсырма орындау барысында. Түсіндім, өте жақсы. Келin. Үлгермей қалмайсыз, көңілдеріңе қарап жүріңіз. Тапсырма нәтижелі болды. Себебі қызықты тапсырмалар орындау арқылы шығарманы одан жақсы әрі қарай түсіне алдым. Одан жақсы меңгерген, өте жақсы. Мына жақта ал. Және Тапсырманы орындау ерекше әсер етті. Себебі осы тапсырмалар арқылы шаршы шығармасын тағы да бір пысықтап алдым. тағы пысықтап алдық, өте жақсы. Тағы бір оқушы оқысын. Гүлжайна не деп жаздың? Мен бағана дауысын естімей оқып қойсын. Ал балшықты Тапсырмалар нәтижелі болды. Монолог пен хат жазылуда әсері эмоцияға бөлендік. өте жақсы. Енді нәтижелі болса, нәтижесіне қарай қойыңдар, сендер төменде болса, нәтижесі гүл ғой бізде балалар, құмырадағы гүлдің. Сондықтан жаңа нәтижелеріңді жоғары қарай. Кедергі болса төмен қарай. Енді балалар, біз бүгінгі сабағымыздың мақсатына қайта оралайық. Бер қарай маған бір сәтке бер қараңдар. Сосын кестік, бер қарай. Үзінділерді қолдандық па? Шығармашылық жұмыс жаздық па? Жаздық. Ендеше біз өзіміздің сабағымыздың мақсатына не істедік? Жеттік. Яғни көркем шығармадан алған үзінділерді шығармашылық жұмыстарда, монолог жазуда қолданады. Яғни біз бүгінгі сабағымыздың мақсатына жеттік. Және тағы да біз жаңа кері байланысымыз арқылы да тағы да бір дәлел бізде нәтижесіне сөйледің кері байланыстарымен. Ал мына жақта аяқтай ғой әлі. Енді балалар бағалаудың мына жылжып кетпесін, соңына аттарыңды жазып беріңдер маған. Ана неге сосын сендердің хаттарыңды, монологтарыңды оқимын. Неге де мына тапсырмаға да жазыңдар, сабақ аяқталды, қолыңдар сендерге көп емес. Нәтижелі сабақ. Құтты болсын апай.